Барлыгы өңдө кийим-кешегин дайындап, үй-жайын тазартып, аула корасын реттеген. Бутактын бүршүк атканынан бастап, бухара жыйналып, ән чыркап, би бийлеп тойлайтын мерекелердин бири аз Наурыз. Сиз билесиз бе? Бул мейрам соңго 5000 жылдан бери тойланып келет экен. Улустун улу күнү соңку уакытта кандай өзгөрүштөргө ушурады? Кийинги кездери көктөмдүн алгачкы мерекеси кийиз үйдө аким каранын көңүлүн көтөрөтүн отурушка айналып бара жаткан жокпу? Улустун улу күнү жайында сиз менен биз биле бермейтин акпараттар соңку 10 мүнөттө тарыхчылар менен этнографтар айтып берет. Наурыз келді, жыл келді. Ақ мол болсын, қайда барсаң, жол болсын. Бұл Наурыз мерекесінде айтылатын ақ тілектер. Жыл бастау мерекесі тек Қазақ жерінде ғана емес, Балқан түбегінде, Қара теңіз аймағында, Кавказда, тіпті Орталық Азияда және таяу шығыста тойланады. Бұл диханшылықпен айналысатын парсы тілдес халықтардың егін өсіру науқаны басталған мерекелеу дәстүрінен шыққан екен. Мәселен, бұл мейрамда ежелгі гректер Патрих, ал бирмалықтар су мейрамы, тәжіктер гүл гардон, бәйшешек, хорезмдіктер наусарджи, татарлар нардуган, соғдылықтар наусарыз, армяндар навасарди, чуваштар норис яхэ деп түрліше атаған. Табиғаттың жаңаруын білдіретін жарқын мерекеде қазақтар көрісу ғұрпын орындап, табиғатты тазалау шараларын іске асырған. Үлкен кісілерге құрмет көрсетуді де үлгі етіп, аталы дәстүрді одан әрі жалғай түскен. Енді ұлыс дегеніміз бағы заманнан келе жатқан қазақтың ұлы тарихы, түрік тектес ұлттарға ортақ ұлы мейрамы. Соның ішінде біздің ұлтқа, қазақ ұлтына тән өзіне тиесілі дәстүрі, салты, әдеті, ғұрпы, ырымы, тыйымы сақталған әдемі мерекеміз. Бұл жай ғана мереке емес, бір ұлттың тұтас тарихын, әдебиетін, мәдениетін, салтын, дәстүрін, киім кешегін, болмыс бітімін басқа ұлттар мен ұлыстарға таныстыратын дәстүрлі мереке. Тарихқа көз жүгіртсек, Орталық Азияда ресми Наурызды тойлау 1920 жылы басталған. Оған мұрындық болған сол кездегі Түркістан Республикасы Орталық Атқару комитетінің төрағасы Тұрар Рысқұлов. Ол Мәскеумен келіспей, бұйрық шығарып жіберген. Көп ұзамай 1926 жылы мерекені тойлауға тыйым салынды. Наурыз мерекесі бүкіл түркілерді біріктіреді. Бұл халықтардың нанымы, танымы, құндылығы бірігіп кетсе, онда кеңес үкіметі ыдырап кетеді деген ой болды. Осылайша 62 жыл Наурыз ресми түрде тойланбады. Тек 1988 жылы қайта қолға алынды. Ол туралы Қазақстан Республикасы президентінің архивінде құжаттар сақтаулы. 1988 жылы Наурыз театр фестивалі ұйымдастыру аясында біздің зиялы қауым интеллигенциямыз, артистер тарапынан Орталық Азияда және Қазақстанда сонда фестиваль ұйымдастыру мақсатымен Наурыз мерекесін тойлау, өткізу, насихаттау мақсатымен сондай ұсыныстар болған. Және бұл ұсыныстар аясында мамырдың 88 жылдың мамыр айында бір апталық сонда фестиваль өткені барлығымызға белгілі. Ал 1990 жылы Қазақ КСР-нің жоғары кеңес төрағасына мемлекет және қоғам қайраткерлері, депутаттар мен түрлі ұйымдар Наурызды ресми мереке ретінде тойлауды сұрап хат жолдаған екен. Олардың ішінде тіпті аурухана қызметкерлері де бар. Ұсыныс хаттарда, мәселен, Маңғыстау өңірі Наурызды 14 күні, ал Қызылорда 23 күні атап өтуді жазған екен. 14-ші Наурыз бекерден бекер емес екен. 1918 жылы Юлиан күнтізбесінен Григорий күнтізбесіне көшкен уақытта күннің айырмашылығы 13 күн болған. Содан болар, 12-сіне қарағанда 14-ші Наурыз қазаққа әлдеқайда жақынырақ. Осы уақытқа дейін батыс өңірінде амал мерекесі дәл осы күні тойланады. Бұл күн бірлікті, мейірімділікті, татулық пен ынтымақты білдіретін күнге айналып барады. Биыл Отпан таудағы бірлік отын жағуға 10 мыңға жуық адам жиналған.
Наурыз мерекеси 14-нде тойланып болгандан кийин 16-сы менен 21-нинин арасында 5 конак деген болот. 5 конак дегенimiz калай болгон убактында да сол күндө бир ауа райында өзгөрүш болот. Караралы жаңбыр жаууп туймал, кар жаууп туймал, немесе кичине салкындык жаууп туймал. Ол энди иши өскөн маалда сонау биздин Маңгыстаудун казактары иши өскөн үстүртүн үстүнө чыгарып маалды төлөйтүн болгон го. Соган байланышты болсо 5 конакты өткүзүп барып жолго чыгатын болгон. Ал энди Наурыз мерекесинин тойланууна келсек, 2009 жылдан бери осы мейрам ресмий түрдө 3 күн тойланат. Улус күнү казак эли үчүн ар качан касиеттүү, киелі саналган. Халык таза, өңдү кийимдерин кийген, ерлер бир-бири менен кос колдошуп, төс кагыстырат. Айелдер кушактасып, бир-бирине ийги тилектер айтат. Көпчүлүккө арналып, ар үйдө Наурыз көжө дайындалат. Айтпакча, дал осы Наурыз көжөнүн дайындалуунун өзүндө терең мән жатыр. Елімізде биылғы жыл береке болсын деген ниет бұл ең алғашқысы. Сосын жеті дән салу деген нәрсе ол жеті қат көктің астында, жеті қат жердің бетінде, жеті атамызбен жеті ел ұлт болып, жеті жұртымызда бейбіт тыныш өмір сүрейік деген. Ал енді осы тағам ғана емес, сосын кейін кереметі мына жақтағы қырық үйге, мына жақтағы қырық үйге, алдың жақтағы қырық үйге, арт жақтағы қырық үйге кіріп көз іш дейді. Бұл жерде қарын ашып жүрген ешкім жоқ. Ө жерде жаңа үлкендерге барып сәлем беру, батасын алу, тұтас ауылдағы жаңа береке бірлікті сақтау. Бұның ең маңызды түйіні береке бірлікті жатыр. Иә, шында бұл мерекенің маңыздылығы сол, мұнда тек жақсылыққа баулайды. Мәселен, ағаш егуден бастап жақсы тілектер тілеп, бұрыннан ренжулі жандардан кешірім сұрап және ұлттық құндылықтар дәріптелетін кезек. Айтпақшы, ұлттық құндылық демекші, әз Наурыз мерекесінде киелі Тараз шаһарында ұмыт болып бара жатқан ұлттық ас-ауқат қайта жанданғандай. Олай дейтініміз байырғы тағамдардың дайындалу барысын жас буын өкілдері шеберлік сабағынан үйренді. Өзімнің апам, мамамның енесі жасағанын көргем. Одан кейін мамамды жасағанын көргем. Мысалы енді мамамнан кейін енем жасау. Қазір біздің өзіміз қыздарымызға үйретудеміз. Сонда төрт ұрпақ осы үлгіде ешқандай өзгерусіз жасалуы. Мен бүгінгі іс-шарада ірімшіктің жасалу жолын және құрттың жасалу жолын. Қазіргі таңда құртты мен біріншіден сефиратордан өткізеді, ол көп жағдайда сефиратордан өткізеді. Жаңа айтатын ғой, аппаратпен жасайды қазіргі. А мен арнайы көбеге пісірілген және одан майын аламыз, және кәдімгі қазанға қайнатып, сары суын шығарып, қапқа құйып, жақсылап іртілген арнайы сүзбемізді қолымызбен жасалған құртты жастарға үйретуге. Одан өзге, дәл осы ұлыстың ұлы күнінде ұлттық ойындардан да жарыстар өткізіліп, көкпардан палуандардың кім мықтысы анықталса, қыз қуу көрермен көңілін көтеру үшін жасалады. Осы күні ақсақалды қариялар бастаған жұрт шапандарын киіп, аналар кимешегін оранып, ұлттық киімдердің сән салтанат құратын кезі. Отандық кәсіпкер соңғы уақытта тек Наурызда ғана емес, басқа күндері де ұлттық киімді кию сәнге айналып бара жатқанын айтады. Бұрынырақта оюлы, өрнекті киім ерсі көрінсе, қазір қазақи шапандар мен тақиялардың сұранысы жоғары екен. Елдің тарапына мынау руханиятқа, жалпы ұлттық құндылыққа деген қызығушылық осы кейінгі жылдары өте қатты дамып жатыр, оянып жатыр деп айтсақ болады. Оның дәлелі ретінде біз нарықта 2 жылдан бері бармыз. Ашылғалы бері биылғы жылмен былтырғыны салыстыруға мүлдем келмейді. Яғни өте жоғары деңгейде цехтан өнім шығады, елге тез, өте тез таралып жатыр. Жастардың арасында, орта буын өкілдер арасында, мынау қазір енді жастардың көп бас қосулары бар, одан көкпар ойындары бар, тағысындағы сол сияқты жерлерге өте көп, тағы да бір қуантатын бізде жағдай, мына күнделікті киюге. Кәсіпкер сөзінше, егер ел арасында қандай да бір құндылығымызды дәріптегіміз келсе, оны жаппай өндіру қажет. Және оның құны қолжетімді болса, ел арасына тез тарап кетеді дейді. Тіпті күні кеше ғана өткен сайлауда да дауыс берушілер мен бақылаушылардың қазақи нақышта киіммен жүргенін көзіміз көрді. Наурыз думан, Наурыз той дейміз де,
қас қатар киіз үй тігіп, мерекелік концерт өткізіп, суретке түсу үшін батырлардың киімін кигендерді қойып қоямыз. Бітті. Осымен мереке аяқталады. Ғалымдарды да осы мазалайды. Өйткені соңғы уақытта шені бар шенеуніктерді алты қанатты ақ үйге кіргізіп, көңілін көтеру сәнге айналып барады. Ал ұлыстың ұлы күнінен мән кетіп барады дейді Болат Бопайұлы. Оның тойлану тәртібі, мәні мен мазмұны ашылмай жатқандығы мазалайды ғалымды. Жеті дән салып тілеу көже жасау, дастархан жая салу, біраз ұйымдастырып іс шаралар өткізе салу, нақтылы терең мәніне бармау сияқты, әйдеу бір демала салу сияқты жағдайлар бар. Бірақ бұрынғы ата-бабаларымыз бұны өткізген кезде жаңағы төрт ырыс деген болған. Дақыл ырыс, нан, шелпек, бауырсақ, ет ырыс, бұрын кәрішілік сақтап қалады, жал жая, бұл қызыл ырыс. Сосын кейін көк ырыс, мынау алма, мынау жалпы жеміс жидектерді қою. Төртінші ырыс жаңағы ақ ырыс, чүбәт, айран, қатық деген. Наурыз байбағыланың көңілін көтеретін емес, керісінше тұрмысы төмен отбасыларға көңіл бөліп, бір жағына шығысатын уақыт. Берекенің бастауы болған бұл мереке ұлыстың ұлы күнінде игі істер атқарып, шүлен тарту ұмытылып бара жатыр дейді мамандар. Бұрынғы замандарда жаңа шүлен тарту деген бар мына. Наурызда шүлен тарту, шүлен деген немене? Байлардың жаңағы кедейлерге жаңағы сауға беруі, болмаса жаңағы көмектесуі, жомарттық танытуы. Бұл енді сондай шүлендік көрсететін нәрселер жоқ. Біз қайта екі жаққа жіктеліп ап, ондай істеуге болмайды. Сондықтан бүтін мемлекет күйінше, республика күйінше тойлауымыз керек. Осының бір дәлелі Өскеменде болған оқиға. Мұндағы балалар үйінде қазір 50-ге жуық бүлдіршін тәрбиеленуде. Олардың бәрі жетім немесе ата-ана қамқорлығынан айырылғандар. Мейрам қарсаңында балаларға Шығыс Қазақстан облысы қылмыстық атқару жүйесі департаменті ерекше сый жасады, жиһаз сыйлады. Киімді ілуге арналған шкаф, жазу үстелі секілді дүниелердің барлығы сол мекеменің өзінде жасалған. Біз наурыз шежірі күні бауырсақ пісіреміз, көже пісіреміз, осылай наурыз мереке тойлаймыз. Қайткенде де бір кездері 62 жыл тойланбай қалған әз наурыз қазақ даласында қазір кең көлемде тойланып жатыр. Ең бастысы тәрбиелік мәні мерекенің ең түпкі идеологиясы бұзылмасын. Келіп жеткен ұлыстың ұлы күні құтты болып, еліміздің бейбітшілік жалауы биікте желбіреп, халқымыздың арман тілегі орындала бергей. Қолдағанның белгісі басың менен малыңа еш жамандық болмасын, абырайларың асып жүрсін, талаптарың тасып жүрсін, дұшпандарың қашып жүрсін, достарың басып жүрсін, үйлеріңде ұйым болғай, той мереке зейін болғай. Мына келіп жатқан денсаулықтарың мықты болсын, мына келіп жатқан Наурыз құтты болсын.